Так, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрбек. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Короче, достар, бүгінгі видеода мен дейтін осындай бір, короче, екі адам отырамыз и мынан неше секунд көрсетеді, сонша секундты, короче, отырып тауып алуымыз керек. Менің қасымда ешкім жоқ, так что басқа бір рандомный адамдармен ойнайтын боламын. Кеттік. Ей, мен отырмын мұнда, қара. Ей, мынау отыратын жай бар ма? Отыр, отыр, отыр тез. Ей, бір тасташы, басқа жаққа отырайық. Натуре, кеттік. Міне, короче, қазір 4 секундтан кейін бастаймыз. Үш, екі, бір. И міне, мында мен против Флейви какой-то. Мына жерде стоп таймер, 8 секундта тоқтату керек. Короче, мына уақытты, так, 8 секундта тоқтату керек. Ема, 7,95 дейді. Так, қазір көремін. Ровно 8 секундта. Бір, екі, үш, төрт. Блин, 8,04. Екеумізде де бірдей ғой. 99,38. Кім ұтты? Ешкім ұтпады басынан. Короче, негізі мен ұтуым керек еді. Анау 5 секундқа не істеді ғой, көрдіңдер ғой. Мен 4 секундқа опоздал. Мынау тағы да 7,95 басты. Жалмауыз екен, ей. Так, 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 давай, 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 давай. 8,01, 99 да 88, 99,88. Ұтқансың ғой, вообще. 0,1 миллисекундқа решать етіп қалды ғой. Тағы да 8 секунд керек екен. Так, мынаның бетіне бірдеңе шашып жіберуге болмай ма екен? 7,88 дейді. Так, қазір. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Блин, қуып қалдым. Блин, блин, блин. Давайте ең соңғы шешуші ойын. Так, ноль, тағы мында енді 7 секунд екен. Ой, бұл кісі вообще сән ғой. Бас кимоно. 8 емес, 7 секунд, ей. Алты, бір бәле болсам да ұтамын ғой енді, точно. 85%-ға ұттым. Оба, 6,90. 98 де 57. Мен ұттым, достар. Юху. Все. Ұттым, виннер. Кетіп, тағы ойнайсың ба? Давай. Обычный мод. Қазір тағы да айырып жіберем. Айырып жіберу керек мындай. Так, неше секунд дейді? Неше, неше, неше? 8 секунд. Здоровый малыша, Агуша. 8 секунд, 8 секунд. 8, блин. Ну, маған 8-ді ровно алмасам, ұтылдым ғой. Так, 08,01 алды ғой. 7,90, блин, капец, капец, капец. 99,88. Енді мынау екі раунд ұтамын, қараңдар. Здоровый малыша, Агуша. Так, 8 секунд, да, 8 секунд. 8 секунд, 8 секунд. 90, а, 7,90. Рыбл, блин. Так, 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 так. 8, ровно 8 тоқтату керек. И... Ё-моё, қаладым. Ұтылдым ғой мен, ей, болмай. Ей, тастай, болмайды ғой мынау. Жоқ. Жоқ. No, мынау кім пәле? Ke, ойнайсың ба тағы да? Ойнамайсың ба? А, жалмауыз. Қазір бір адам тауып алу керек енді, басқа бір. Анау адаммен ойнай бергенде қызықсыз ғой. Мә, мынаны қараңдар. Мә, мынау жұрттардың несін қараң. Не дейді мынау? 23 победа дейді. Міне, біз мынандайлармен ойнап жүре беретін адамбыз ғой біз. Кел, бері кел, бері кел. Бері кел, ойбай. Қасында досым болмаса жаман екен ей. Жүріңдер, жүріңдер, кім ойнайды менімен? Кім ойнайды? Менімен кім ойнайды, жігіттер? Жігіттер, жігіттер. Кел, ойнайсың ба бірге? Давай, кеттік, қазір айырып жіберемін. Боламын мен бұны. Айырып жіберемін. Так. Мен против анау адам. 7 секундты тоқтату керек екен, давайте. Кішкене қалды. 6.91-де тоқтаттым. Өздеріңіз осы ойынды ойнап көрсеңіздер болады. Бұны енді қазір оған сәттілік, маған жеңіс дегендей өйстіп, өйстіп. Мә, ұтылдым мен. Болмайды ғой негізі, көрдіңдер ғой. Мен негізі білмей қалдым ғой, қалай неше керек екенін, көрдіңдер ғой. Так, тағы да 7 секунд дейді, кеттік. Малыша. 6.95, 99,29% болатын. Енді ол ұта ма, ұтпай ма білмедім. Так. Уйбу, бишара. Уйбу, бишара. Ey, баста işte. Қалай болыпты? 17 секунд бет. Соңында неше секунд болды? 17 болды ма не? 7 емес. Мә, шығып кетті, жалмауыз екен. Кім менімен ойнайды? Кім менімен ойнайды? Так, давайте соңғы бір адаммен ойнайық. Міне, Шыңғыс хан ба? Осы Шыңғыс ханмен ойнайық. Қазір бір жерін айырып жібереміз, ма? Так, ол бірінші бастайды. Так, бізде 8 секундта тоқтату керек екен. Мен қолым мастер, қазір пышық пышық деймін да. Сразу тоқтата саламын. Так, одан 7.79. Менде неше болады екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сегізден нөл үш, тоқсан тоғыз да алпыс үш пайыз. Мен одан қарағанда енді ұттым. Аха. Ей, Шыңғысхан, мен сені ұтып аламын, сен түгел жеріңді жаулап аламын. Отырарды жаулай алмаған адам. 140 мың әскермен. Мынаған шанс берейін бе екен? Шансыңды, шанс деген жоқ саған, білдің бе? Так, давайте тағы бір адаммен соңғы рет ойнаймыз. И сосын ұтуға тырысамыз. Жүр, Шыңғысхан, кел, тағы да ойнайсың ба? О, мынау бағана 24 ұтқан адам емес пе? Қазір бұны айыруға тырысамыз. Тырысамын. Давайте, достар, лайктарыңызды басып, подписка жасап кетіңіздер. Мен сіздер үшін видео істеп тырысып жатырмын. Ровно 10 секундта тоқтату керек. Давайте, мына басына коронасын қазір алып қоямын да өзіме тағып аламын. И сіздерге тағып қоямын. Әбірелді. Мен ұтылдым ау деймін, достар. Здоровый малыша, агуша. Уай, көрдіңдер ғой мынау. Мына бірдеңе қолданып жатыр мынау. Мына бірдеңе қолданып отыр, көрдіңдер ғой. Ана жер көрінбей қалды. Так, осы раундта ұтуға тырысамын енді. Мынау ишак, крыса. Онда оймен санаймыз қазір. Ал, кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ай, ё-моё! Көрдіңдер ғой, анау бірдеңе же пайдаланып жатыр, бір донатқа ма, бірдеңе салып алған. Жоқ. Короче, достар, сіздермен болған мен, Нұрбекс. Видеоны көргендеріңізге рахмет. Лайк, обязательно лайк басып, комментарияны жазып кеттіңіздер. Давайте.